Мен қазір дизайн үйірмесінде қонақтамын. Үйірмеміздің мұғалімі Жұлдыз апай. Мына көйлектер өте әдемі екен, Жұлдыз апай. Бұны қалай тігеді? Ең біріншіден, сен өзіңнің ойлаған қиялыңдағы бұйымыңды эскиз арқылы қағаз бетіне түсіреміз. Одан кейін біз материалдан дайымыз. Егер сенің материалың видео материал болса, әдемі несіне, сапасына қарап таңдап аламыз. Одан кейін барып біз өзіміздің өлшем бірліктерін аламыз. Өлшем бірліктерін алып біткеннен кейін оны формулаға салып, біз конструкциясын жасаймыз. Конструкциясын жасап біткеннен кейін, одан лекала алып, біз матаға пішеміз. Әрбір бөлшектерін, жеңін, алдыңғы бойын, артқы бойын барлығын алып, бірге пішіп бөлшектерді біріктіріп, киімді тігеміз. Және де осы тігіп отқан киіміне көп көңіл бөліп, өзіңіз сүйіспеншілігіңмен қарасаң, сенің тіккен көйлегің өте әдемі болып шығады. Рахмет, Жұлдыз апай. Өте тамаша. Мен осы алдыңғы апталарда сіздің сабағыңызға міндетті түрде қатысамын. Жарайды, келе ғой.